Рустем Сыздықов. Әлемнің бетке ұстар ғалымдары қазақтың мұсылмандығына шүбәсіз қараған. Өкінішке орай кез келген мына теріс ағымдардың негізгі құралы бұл сенің ата-бабаң дұрыс түсінбеген, жаңа өзіңіз айтпақшы, дінсіз болған. Дұрыс дін тек қана біздің интерпретациямызда, біздің жариялауымыз арқылы саған ғана жетеді. Әйтпесе олардың бәрі адасуда деген бірінші кезекте осындай постулаттарды тарата бастайды. Бұған дәлел ретінде бұған қарсы тезистер, қарсы дәлелдерді тек қана біз ғылыми форматта, ғылыми дискурста айтуымыз керек. Ислам әлемінің бетке ұстар ғалымдары, мысалы тәпсіршілер, оның ішінде Ибн Кафир, не болмаса Сахих Бухариге шарық жазған хадистер топтамасына Ибн Хаджар Асқаляни, Бадриддин Алейни, араб әлемінің ең бірінші бетке ұстар саяхатшысы Ибн Батута, сізбен біздің ата-бабаларымызбен кездескен, келген Ибн Батута, Өзбек ханның тікелей аудиенциясында болған, және Алтын Орда мемлекетінің ханының ислам ұстанымы қандай, қандай мазхабта, бұлар намаздарды қалай ойында батыр, орында батыр, жұма намазында қалай жиналып батыр, егжей-тегжейлі жазып кетті. Ислам әлемінің бетке ұстар ғалымдары, сізбен біздің ата-бабаларымызды адасқан, ислам дінінің негізгі мәселесі, сенім мәселесін түсінбеген деп еш қайсы жазбайды. Керісінше, ислам әлемінің ғалымдары, сізбен біздің ата-бабаларымызды, мысал ретінде айтатын болсақ, Алтын Орда ханы, Берке ханды, Мөңке Темір ханды, Өзбек ханды өте дәріптеп, ұлықтап жазып жатыр. Және де ислам әлемін құлақтыдан тоқтатқан кім? Қазақтың 44 руы кезінде өмір сүрген және де Берке хан. Осындай үлкен ерлігі үшін, ислам дініне сіңірген еңбегі үшін Мысырды билеп тұрған өз заманында 13-ші ғасырда Рухнеддин Бейбарыс әлемдегі үш ең қасиетті мұсылмандар үшін мешітте жұма намазынан кейін Берке хан үшін Алтын Орда халқы үшін дұға жасаңдар деген. Мысалы Меккеде, Мединада, Құддыс, Иерусалимде. Осындай фактілермен біз ол бауырларымызға айтамыз. Бауырлар, сіздер қателеспеңіздер. Біреудің шетелде отырған идеялық орталықтарда отырған кейбір өздерін ғалымын деп есептейтіндердің сандырақтарын тыңдамаңыздар. Бізде ғылыми форматта дәлел бар. Ат-Тамалик Джувейнидің кітабы тұр. Ибн Касир тұр, Ибн Хаджар Асқаляни тұр, Ибн Батута тұр. Олар не деп жазып жатыр? Міне біздің дәлеліміз деп, оларды патриоттық сезімге, өзіміздің гуманистік идеяларымызға шақыруға тырысамыз. Енді іштерінде қатты кеткен, мүлдем тыңдамайтындарды өкінішке орай жоқ емес, бар. Енді оларға, енді Алладан дұға жасаймыз, Аллах хидаят берсін деп.